Бірінші қыркүйектен бастап, ерекше қажеттілігі бар азаматтарға берілетін жәрдемақы көлемі тағы да артпақ. Президент парламент отырысының бірінші сессиясында үкіметке осындай тапсырма берді. Жалпы елімізде бұл санатқа кіретін 700 мыңнан астам адам бар. Оларға көрсетілетін мемлекеттік қолдау жайында толығырақ. Әлеуметтік тұрғыдан осал топтағы азаматтарды қолдау басты бағыт. Парламент отырысында мемлекет басшысы қиындыққа тап болған жандар еш көмексіз қалмауы керек екендігін айтты. Сондықтан да бірінші қыркүйектен баста оларға берілетін жәрдемақы мөлшері тағы да 14,15%-ға артады. Қазір облыста түрлі әлеуметтік көмекті алатын 58 мың азамат бар. Әсіресе асыраушысынан айырылған азаматтар назардан тыс қалмайды. Мемлекет басшысы асыраушысынан айырылғандарға қолдау ерекше екенін айтып өтті. Бұл санаттағы адамдардың саны 8877-ні құрайды. 2023 жылдың бірінші қаңтарынан бастап оларға берілетін жәрдемақы 8,5%-ға артты. Мөлшері отбасындағы адам саны мен әлеуметтік тобына байланысты. 2022 жылы бұл мақсатқа 4,2 миллиард теңге бөлінсе, биыл 4,6 миллиард теңге қарастырылған. Бүгінгі күні асыраушысынан айырылу бойынша жәрдемақы бір балаға 34,355, ал екі балаға 60,445 теңгені құрайды. 37 жастағы Владимир Резниченко туғанынан екінші топтағы мүгедек екі баланың әкесі. Жұбайы осыдан 8 жыл бұрын өмірден өткенін айтады. Сол себепті де бүлдіршіндеріне 60 мың теңге көлемінде жәрдемақы тағайындалған. Мүгедектігіне байланысты өзі де мемлекеттік қолдауға ие болып отыр. Алайда бұл қаражат күнделікті күнкөріске жетпейді, дейді ол. Азамат мемлекет басшысының жәрдемақы көлемін арттыру тапсырмасын естігенде қуанғанын айтады. Бұрын жеке кәсіпкердің бірінде жүргізуші болып жұмыс істедім. Қазір жұмыссызмын, себебі балаларыма бас көз болатын адам жоқ. Мүгедектігіме байланысты 64 мың көлемінде жәрдемақы аламын, балаларыма 60 мың теңгенің көлемінде. Дегенмен жұмыссыз отырғаныма байланысты қаражат жетпейді. Барлығы қымбат. Кешегі жаңалықты естігенде қатты қуандым. Мемлекет тарапынан бізде азаматтарға қолдау көрсетіліп жатқанына алғыс білдіргім келеді. Себебі 14% дегенің өзі де әжептәуір ақша. Мүмкіндігі шектеулі азаматтарға да мемлекеттік қолдау ерекше. Өңірде бұл атаулы көмек бойынша 20,580 азамат жәрдемақы алып отыр. Жыл санап бөлінетін қаражат мөлшері де өсіп келеді, дейді сала мамандары. Жәрдемақы көлемі азаматтардың мүгедектік тобына, айлық есептік көрсеткішіне байланысты тағайындалады. 2022 жылы бұл мақсатқа 13,3 миллиард теңге, ал биыл 14,5 миллиард теңге бөлінді. Бірінші топтағы мүмкіндігі шектеулі жандарға 77,889 теңге, екінші топқа 62,068, ал үшінші топқа 42,190 теңге тағайындалды. Барлық жәрдемақыны халыққа қызмет ету орталығы арқылы 8-10 күн аралығында алуға болады. Мемлекет басшысы ана мен баланы қорғауға айрықша көңіл бөлу керек екендігін де айтты. Бұдан бөлек аз қамтылған отбасыларға арналған жәрдемақы да 4,15%-ға артады. Президент бұны бірінші қыркүйектен бастап қолға алуды тапсырды. Жанар Ержанова, Руслан Жабаев, Қостанай телеарнасы.